Ал еліміздегі 10 өңірде ауа сапасы нашар. Ол туралы экология, геология және табиғи ресурстар вице-министрі Зульфия Сүлейменова мәлімдеді. Ауаның ластануына себепші 16 ірі кәсіпорын бар. Сондықтан компаниялар өз қаражаттары есебінен зиянды қалдықтар мөлшерін 20-30%-ға дейін азайтуға міндеттеліпті. Нұрсұлтан, Алматы, Қарағанды, Теміртау. Нұрсұлтан, Алматы, Қарағанды мен Теміртау, Атырау, Ақтөбе сондай-ақ Балқаш, Өскемен, Жезқазған және Шымкент қалаларында ауаның ластану деңгейі өте жоғары. Оған үш негізгі фактор әсер етеді. Мысалы, Нұрсұлтан мен Алматыда жылыту электростанциялары ауаға зиянды қалдықтарды көп мөлшерде бөледі. Теміртау мен Өскеменде өнеркәсіп экологияға ірі көлемде зиян келтіреді. Ал батыс өңірлерде ескірген кәріз жүйелері бар.